Әр адамның тағдыры айтылмаған сыр, жазылмаған жыр, оқылмаған кітап. Армысыздар, эфирде Кезерай бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыз алдыңғы шығарылымдарға қарағанда өзгеше болмақ. Сол себепті экраннан алыстамаңыздар. Әншінің құралы дауыс. Бірақ бір өкінішті жағдай бар. Көпшіліктің әншінің ән айтуын жай ғана бір ауыз жыбырлату деп қабылдайтыны. Жүрекке әнді жеткізіп орындау үшін әнші қаншалықты күш жігерін жұмсайды. Бір сағат вокалмен айналысу дәл сол сияқты бір сағат жаттығу залында спортпен шұғылданумен пара-пар келеді. Сондықтан да жай ғана ән айтудың қаншалықты қиын екенін шамамыз келгенше көрсетпекпіз. Риза бай, бірден мұнадан бастайықшы әңгімені. Бұл залдың ішінде бір ерекше атмосфера бар. Келдік, барлығымыздың көңіліміз құлпырып кетті. Бұның барлығы енді сізден тарап жатқан энергия ғой. Энергетика, вокалы қаншалықты рөл ойнайды? Ну, энергетика и вокал, они не совместны. Жалпы энергетика мен вокал өзара тығыз байланыста. Егер адам әнді барынтасын салмай орындайтын болса, онда ол өзін көпшілікке ұсына алмайды. Ал керісінше, жанына жақындап қалсан, оның бойынан жалын байқалады. Сондықтан вокалшыларға жақсы энергияның пайдасы зор. Біз бұл энергияны арнайы түрде дайындаймыз. Жалпы энергия біздің бойымызға тыныс алу, тамақтану, сондай-ақ қандай да бір денеге түсетін ауырлық арқылы келіп түседі. Кез келген жағдайда онымен жұмыс істеп тұруымыз қажет. Ғаділбекті көпшілікті үнемі қажет ететін әншілердің санатына жатқызам. Екеуміз бірге ән айтатын кезде дауысқа, тыныс алуға арнай жаттығулар жасап тұрамыз. Біз бұл жерде энергияны өндірмейміз. Ал егер ол әдемі қыздарды көріп қалса, оның энергиясы көбейе бастайды. Тіпті ол энергиясымен еріп кетуге дайын тұрады. Яғни тыңдармандарын сезіне алатын әншілердің бірі болып табылады. Риза апай, мен мына бір әңгімені сұрағым келіп отыр. Ғаділбектің сізге осыдан бір 5-6 жыл көлемінде бұрын келген кезіндегі Ғаділбек пен қазіргі Ғаділбектің айырмашылығын білейікші. Осы 5 жыл ішінде Ғаділбекті ұлым етіп алған шығармын. Мен үшін ол ұлым секілді. Осы кісілердің баласымын шынымен де. Мен ол үшін қатты уайымдап отырамын. Әрине, түбегейлі өзгерістер орын алды десе де болады. Жаңадан келе бастағандар өздеріне аса сенімсіз болып келеді. Қолымнан келеді ма, жоқ па дегендей. Осы 4 жылдың ішінде оның тұлға болып қалыптасуына ат салыстым. Бастапқыда ер жете бастаған бозбала болатын, ал қазір үлкен ер азамат болып қалыптасты. Шығармашыл тұлғаға айналды. Салмақты жігіт болды. Бұрын тез ренжіп қалатын. Қазір барлығын қалай дұрыс болу керек, солай қабылдайды. Вокалшының философиялық өмірі осылай болуы тиіс. Жағдайды өзгертіп қажеті жоқ. Ол қалай орын алса, солай қабылдауын керек. Оны вокалда өз пайдаңа жаратуын қажет. Қабылдағышы. Стереотипті бұспысайқшы мұна жерде. Барлығы бұлай ойлайды, әншілердің жалып ән айту ол оп-оңай сияқты. Бірақ мен мұна нәрсені білем, бір жарым сағаттық спорт залда жаттығу жасаған азамат, дәл осылай бір жарым сағат вокалда жаттығу жасайтын болса, екеуінің болшық өтке түсетін ауыртпалға тепетен көп болмаса тіпті. Осы жайлы ашып айтайықшы. Но, допустим, ученые доказали, что вокалисты по затрате энергии... Мәселен, ғалымдардың дәлелдеуінше энергия шығындау бойынша вокалшылардың 1 сағаттық энергиясы жүк тиеушінің 7 сағаттық жұмысы мен тең болады екен. Яғни, тыныс алу үшін бұлшық еттердің энергиясы шығындалады. Бұл оңай емес. Кез келген жағдайда вокалшы энергия жоғалту бойынша бірінші орында тұрады. Егер қандай да бір опера театрындағы әлемдік деңгейдегі вокалшы, әнші болсын, ол бүкіл оркестрдің жалақысын алады. Өйткені энергия шығыны көп жұмсалады. Сол себепті ол бүгінгі таңдағы әлем бойынша қымбат төленетін мамандық болып саналады. Потому что никогда певец, он даже просто так рот не откроет. Я, өйткені әнші ешқашан тектен-тек аузын ашпайды. Вокалшының дауысын гитараның шегі секілді ауыстыра алмайсың. Көңіл күйі жоқ болса, дауысы да жоғалады. Жылайтын болса, жұмыс істей алмайды. Яғни оның жұмысы дауыс аппаратымен бірге іске қосылады. Қорықса да дауысы жоғалады. Сондықтан әнші ұтқыр, жинақы болып жүруі тиіс. Тіпті әлем бойынша актерлардың өзі вокалмен жұмыс істейді. Мәселен, Америкада вокал бойынша дауыспен жұмыс істейтін 4 педагог бар.
оның біріншісі желбезек бойынша жұмыс істейтін болса, қалғаны вокал техникасымен және де ән бойынша жұмыс істейді. Яғни осы төрт педагогтың барлығы күн сайын вокалшымен жұмыс істеп отырады. Егер Майкл Джексонның өмірбаяны алып қарасақ, 30 жыл бойы күніне 3 рет вокалмен айналысқаны жазылған. Тек қана вокалмен. Мұның қандай да бір биге ие болмаса, спортқа қатысы жоқ. Күн сайын турне кестесінен тәуелсіз түрде тек вокалмен айналысқан. Сол сияқты Селин Дионды алып қарайық. Оған сіз әлемдік деңгейдегі әншісіз ғой. Сізге вокалдың, педагогтың қажеті қанша дегенде, ол кешіріңіз, менің қалпымды сақтап қалуым үшін күн сайын вокалмен айналысамын деген. Яғни ол спорт секілді. Егер боксшы диванда жарты жыл бойы жатып, одан кейін рингке шықса, әрине ол ештеңе істей алмайды. Әнші де сол сияқты. Потом выходит на ринг, естественно, он ничего не сможет сделать. То же самое певец. Ортақ әңгіме өте көп екен де, өз ұстазының өз өнерімен мына өте ұқсас керек жерлері бір-біріне байланысты жерлері өте көп екен. Енді мен арнайы жаңа демалуға келетін болсам, жаңа жоғары демалу алдық қой жоғарыдан. Соны қолмен ұрған кезде пайдалансаң, қолың көп шаршамайды негізі. Ал түсіп кетсе бүкіл не, онда қолың өзімен өзі қалады, қолда күш болмайды. Ал мына демді жоғары алып, аяқ қойып жаңа ұрсаң, нақты болады және қатты болады да. Мына жүйке жүйесіне де өте пайдалы екен көріп отырмын, себебі ұстазға келгенге дейінгі эмоция бөлек, ұстаздың осы жаттығудан кейінгі эмоциялар бөлек. Жақында концерт бердік Астанада, сол кезде 3-4 күн бұрын бардым, концерт болғаннан кейін ұстазым жазып жіберіпті, 1-2 күн бұрын кішкене терін шығарып алып залға барып, сосын неге деп түсінбей жүрсем, барып шыққаннан кейін бүкіл соң алдындағы ойым, стресс, қалай болады концерт, бәрі жоқ болып кетті. Концертте әйтеуір емін еркін өзім ойым жоғалтпай әдемі алланың қалауымен айтып шықтым. Сондықтан тек денеге емес, жалпы жүйке жүйесіне де, жалпы босаңсуға да өте пайдасы бар. Кеттік. Бұл жерде миллион бұлшық еттер бар. Егер ол жарты жыл демалып барып, сахнаға шығып, микрофонды қолында алатын болса, әнді ол айтып бере алады. Әрине, бірақ көп болса бір-екеу ғана. Одан кейін ән айтпақ түгіл сөйлеуге шамасы келмей қалады. Дауысты жаттықтырып тұруға жет. Жалпы спорт пен вокал үшісінде екеуі бірдей. Мысалға, Ғаділбек айтып жатыр, мен тіпті мына жермен де өлең айта аламын дейді. Қарапай қалып оны түсінбейді. Сезу керек. Өкпенің бұғанақтан қабырғаға дейін орналасатына назар аударуымыз қажет. Бұл диафрагма болып табылады. Негізіне спортшылар осы жермен тыныс алады. Соны түсіндіріп берейін. Оның себебі адам ағзасында омыртқа болады. Яғни ол өзінің белін ұстап тұра алмаса, аяқ босаңсып қалады. Барлық аяқ аурулары омыртқадан таралады. Ол үшін біз бірінші кезекте белді белгілеп аламыз. Яғни ол іште болғандықтан сыртқа шығарамыз. Әнші осылай тұрып ән айтқан абзал. Дене күйінің бірнеше түрі болады. Бұл жерде көрсетейін. Қане, Ғаділбек, орнынан тұршы. Байқадыңыз ба? Оған жайсыз болып тұр. Аяқтары ыңғайсыз қалыпты. Аяғыңды аздап алшақыста. Енді қайтадан ән айт. Көрдіңіз бе? Ауа еркін шығып тұр. Ол өзінің аяғын ұстау қалпын тауып алды. Әрі қарай денені ұстау күйіне көшеміз. Ән айту үшін дене күйімізді қалыпқа келтіреміз. Оның жамбасы артқа кетеді. Одан кейін әнін айта бастайды. Байқадыңыз ба? Ауа ұсталып қалып жатыр. Сол үшін ауа емін еркін шыға алатындай жағдай жасау қажет. Көрдіңіз бе? Әрі қарай иықты қалыпқа келтіреміз. Иық алға қарай кетіп жатса, міне, осылай онда ауа дұрыс шықпайды. Көрдіңіз бе? Ауа еркін шыға алмайды. Сол себепті ол иығын кеңінен ашып босаңсытады. Ешбір бұлшық ет кедергі келтірмеуі тиіс.
енді ауа емін еркін шығады. Жалпы кез келген адамда өзінің денесін ұстау қалпы болады. Яғни сіз маған келдіңіз, болды. Енді дәл Ғаділбек сияқты денеңізді ұстайсыз деп айтуға болмайды. Әркімнің өзінің дене анатомиясы болады. Мысалы, оның мойны қысқа. Ол дегеніміз орташа нотаны жақсы алады дегенді білдіреді. Ал мойныңыз ұзын болғандықтан дамытуға болатын төменгі, немесе жоғары нотаны ала алуыңыз мүмкін. Яғни адамның даусы қандай болатыны анатомиялық түрде көрініп тұрады. Оныкі көрініп тұр, ал сіздікі аздап қысыңқыраған. Мына жерде желбесек орналасқан. Яғни ол бастапқыда өлеңді еркін айталу үшін вокалға арналған қалпын тауып алуы қажет. Вокалмен айналыспай-ақ кез келген әнді айту үшін осындай ыңғайлы тұрыста тұрып, ән айта беруге болады. Әрі енді кезірек бағдарламасы үнемі бір... Қалай басталып бүтін бүлдер алдық қой? Жағындай. Көңіл күйді ерекше бір арнаға салып жіберетін, ойландырып жіберетін сұхбаттармен жүретін, бірақ бүгінгі бағдарламамыз мүлдем алдыңғы бағдарламаларға қарағанда өзгеше болып жатыр. Оның барлығы біріншіден сіздің аураңыз. Және де әу баста бір мақсат болды осы жасаған кезде, бұл жобаны бұйыртса бір ар жағында бір елге бір айтатын әңгіме болса, бір артынан қалатын бір жақсы дүниелер болса деген ниет қой, енді барлығымыздың ниетіміз. Және де қалыптасып қалған бір санадағы стереотипті бұзу мақсатында жасалып жатқан жоба. Енді бірден әңгіме мынадан бастайықшы. Кездер айдың өзінің бір форматына енді келіп жатыр бағдарламаның соңына қарай. Қазіргі таңда сәлем сатулы, қабақ қатулы дейді. Осыған байланысты. Сіздің пікіріңіз және де сол пікірді бұзу үшін ортада сіздің сәлеміңізден қандай азамат екеніңізді байқап жатамыз. Күрес қой, бұл да бір өз ортамызда айтатын болсақ, дұрыс нәрсеге тәрбиелеу мақсатындағы күрес. Әрине. Енді біріншіден мен бастайын, бұлай деп бастаймын деп отыр. Жалпы осы әр сөзіміз екеуміздің. Жалпы осыны көрген адамдар, көрген адамдардың, айтқан адамдардың, көретін адамдардың Құдай қаласа, ойына тек жақсы бір дүние, пайдасы ғана тиіс екен. Соған ниет етейік. Енді жалпы жаңағы сәлем сатулы деп жатсың. Қабақ қатулы дейді. Негізі қаншалықты қабағымыз қата берсе, өзімізге қиыншылық жинай береміз. Өзімізге проблема жинай береміз. Ал сәлем бұрын былай етті. Енді ауылы жерде өстік, бізде сәлем бермесек сөз істейтінбіз. Қазір танымайтын адамға әдейі, бай, не істер екен деп амандасып қалсаң, шен, неге амандасып қалсаң деп қараймын? Танима мен деген оймен қалып кетеді көбінесе. Сосын қазір күлі сүннет десе, жалпы күліп жүру, жалпы былай қарағанда бір өте бір жылылық береді ғой адамға. Бүйтіп күліп қала деген бір адамға бүйтіп күліп қарасаң, бүйтіп ойлайтын сияқты. Деген сияқты. Көрдіңіз ба, біз қалай өзгеріп кеткенбіз да, негізі. Негізі қалай өзіміздің табиғилығымыздан шығып кеткенбіз. Қаншалықты алыстап кеткенбіз, неге? Себебі жаңа айтып отырмын, көп нәрсе басқа жағына қарай ауысып кетті. Өкінішке қарай зиян жағына қарай ауысқан дүниелер көп болып жатыр да. Соның бірі осы сәлем және күліп жүру деген дүние ғой. Мен ана концерттерде де көбінесе айтамын ғой, жалпы ағайын айтамын да. Бір күліп отырайықшы және осыдан кейін күліп үйренейікші, күліп жүріп. Жалпақты да күліп орайықшы ма? Сол айтып, себебі күлу жақсылық шақырады, өзіңе жақсылық шақырады. Өзің жақсы болып жүресің. Сосын тегін ғой. Ешкім ақша сұрамайды, неге күлесің, мынандай штраф демейді. Оны естіп қойып, ондай болып қалмасын жалпы енді. Күліп жүру жалпы тегін, е жақсылық шақырады. Ғадекенде осы мақсатта тіпті жақсылық жасаудан жарысайық дегенде бір ұранмен азаматтардың жақсы бір іс-шараларында көріп жатырмыз ғой. Иншалла өзіңіздің бір жақсылық жасаудағы бір нәрсеңізді айта кеткім келіп отыр. Тойға шығасыз, тойға барған кезде сол той үйлеріне арнайы бір естелік қып сый сияпат жасап кететін әдетіңіз бар екен. Қайдан келген еді? Мен Жоламан дейтін қазір айтып жатыр ғой, енді білмеймін кім қалай не қылады. Біреулер директор деп айтады, администратор деп жатады мысалы, енді жұмыс қызметіне. Мен бауырым болып кетті да. Себебі енді жаңа көп мақтасаң бұзылып кетуі мүмкін адам мысалы. Бірақ енді жақсының жақсылығын айт дейді. Жалпы адамның өзі көрініп тұрады. Мен де өзіне талай айтамын да, Жоламан,
бауырым ғой жанымда. Біз ешкімді күшпен ұстап тұра алмаймыз. Қалай болады, солай болады. Ең бастысы бірімізге пайдамыз тиіп жүрсінші қасымызда жүрген кезде. Тілектес болып жүрейік. Оның сол ниетін тілегін мен білемін да. Жаңа әңгіме ол қандай өзінің ішіндегі ойы бар, егер қиындау бір жаман ой болса, өзінің зияны да ол, өзіне зиян. Сондықтан соны айтамын мен. Жақсылық жасай бер, не қыла бер. Жаңа осы идеяларды өзі жоламаның идеясы. Жас жігіт, жас жігіт, бойдақ жігіт деп қояйын. Идеялары өте жақсы, өзіме ұнайды. Мен енді қанша дегенмен мына неге уақыттың өзінің бір несі бар ғой. Мен мысалы 30 мен 40-тың ортасында, жаңа 70-тің жартысына келіп тұрмын ғой мысалы. Бұл жігіт менен әлдеқайда жас. Бұның өзінің ойы бар, менің идеям бар. Екеуміз қосамыз, саралаймыз, қайсысы дұрысырақ соны аламыз. Соны бір бастан екі бас жақсы ғой. Ал осы идея жаңа жоламанның мақсат неде? Бұл мақсат былай дейді да, жоламанның айтуы. Аға осы біздерді қаншама бір мысалы бір үйде бір той, балаңды үйлендіріп той жасайын деп жатсың. Қызықшылығың ғой сен балаңның тойы, сен сол қанша уақыт күткен. Ана баланың енді келін қандай болады? Мен ертең немере сыйлайтын, Құдай қаласа Алланың несібімен. Сондай бір үлкен жаңалық қой ол. Соған мен сол тойымды жақсы өткізуге кім бізге ұнайды? Қай әншіні шақырамыз, ортақ болсын тойға деп. Сөйтіп таңдап шақырған кезде біз барып, былай жасасақ дұрыс емес болады сияқты. Ақшамды алдым. Әйтеуір жұмысымды айттым, кеттім. Себебі ол той ғой. Тойды тек жұмыс деп қарасақ кішкене қателеп отырсақ, менің ойымша. Оны сол біздің той. Ол да біздің ағайынымыз деп қарау керек сияқты. Сосын шамамыз келгенше жоламанның айтуы өте мен қатты қуандым. Не сыйлауға болады деп те ойладық. Сөйтіп жаңа күшті-күшті бір сыйлықтар жасаймыз, арнайы фотолары болады, мүмкін солардан үлкен бір нелер жасаймыз. Енді әртүрлі идеялар жоламанның. Соларды апарып енді күтпейді да бізден, біз келіп тек ән айтып кеткенімізді ғана біледі, сөйтіп естиді, көреді ғой. А біз арнайы жаңа сыйлығымыз жасаймыз, шынайы осы жастардың құрметіне деген сияқты. Ол да бір ілтипатымыз, тек келіп алып кетті деген сияқты болмасын. Бізде бір осы тойға шынайы бір естелік болсын, бір жағынан естелік болсын, бір жағынан бір мерей ғой адамның. Адам жаңа не дейді, ықылас естен, жаңа берген ас түске жетпейді, ықылас естен кетпейді дейді ғой. Бір кішкентай ғана ықыласымызды өстіп білдіргіміз келеді шамамыз келгенше. Енді жалпы ана көп жерге барғанда, жалпы осы тойларда деп айтайықшы, тойларда мысалға сол бөлмеу керек екенін түсіндім да. Мына ол ана кісінің тойы, ол ана танымаймын ғой мен. Әрқайсысы менің жалғызым деген ұғым ғой. Ол той сенде өзіңнің тойың, қуаныш. Бөліссең көбейеді. Оның үсті сені сондай кәдімгі көтеріп, мен осы біздің жаңағы тойымыздың бір ерекше сыйы болады, көтереді деп шақырады да тойды. Сол кезде көз қуанышы болады. Сен сондай болуға тырысу керек. Дұрыс ниетпен. Тек келіп жаңағы көрініп кеткеннен гөрі. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Сол тойдың бір жаңағы қонағы емес, тіпті сол үйдің бір бауыры ұқсап жүру керек сияқты. Баласы ұқсап сол әлеттің. Ол әсем әндерімен талай жүректерді жылатқан. Ешкімге ұқсамайтын, тек өзіне ғана тән әдемі үні бар. Халқымыздың ұлық өнеріне үлкен үлесін қосып жүрген эстрадамыздың жарқын жұлдызы Әділбек Жаңай. Әділбектің сырласы көп. Сондай көп деп айтпаймын. Ең жақын сырласатын адамыз. Шүкір ғой, мен жоламанның інім ғой жаңағы. Жоламанның әжесі бар да. Сол кісі мен жаман, маған үлгі да сол кісі. Үйіне барамыз. Сенесің ба, сенбейсің ба, Нұржан, мысалы сен бір сұрақ қоясың ғой. Осылай ма әже десең, иә келді ғой, иә шүкір ғой дейді. Осы сөзі бар ғой, ол кісінің қасынан кеткенше бірнеше рет, көп рет естисің да. Оның басқа сөзін қосып әкеледі де, басында шүкірді айтады, ортасы аяғында шүкірмен бітіреді да. Жаңа ана кімдер келіп кетті ғой, шүкір. Қараңыз қандай шүкір, қараңыз қадірін білетін адам қалай айтып отыр, біз неге айтпаймыз соны да, мысалы. Айтатын жеріміз ғой негізі, шүкіріміз ғой шынымен.
Шын мен ойландыратын мәселе, кейде шүкірді айтпаймыз. Айтпаймыз. Иқыдан тұрған кезде айтылатын әңгі. Адекем, өмір деген қысқа енді, қамшының сабындай ғана дейміз. Ол қызығы мен шыжығы қатар жүретін, сынағы мен жеңілдігі қатар жүретін өмір ғой. Бірақ дегенмен де жұмыр басты пенде болғаннан кейін барлығымыздың басымызға берілетін сынақ бар. Сол сынақпен күресу жолымен бірден түсініп отырмын, қазір сіздің жауабыңызда қандай екенін. Бірақ дегенмен де сіз үшін болған ең ауыр сынақ өміріңіздегі. Енді бұндай сынақтар бірнеше деп ойлаймын. Маған енді есімде қалғаны бұл анамның өмірден өткен уақыты ғой. Мен шынымды айтайын, осы енді бір алланың құдіреті ғой. Ана жақын адаммын ғой сенің ана деген. Кәдімгідей адам жүрегі. Мен бір жерім ауырды да сол уақытта. Мен бірақ білген жоқпын да. Мысалы бір жерің қолың ауырып тұрса, бір жерің жырып кетсе көрініп тұрады, ауырып тұрады деген сондай. Ана жерде білмейсің, қай жерің ауырып тұр. Растығын өте қиын да бір жан. Ауа жетпей ма, өте қиын жағдай. Сосын сенесі ма, мынандай болып, мен үйде, сосын осы жақтан Алматыда, кәуелі телефонға қараймын да. Ай, бір сездім мен бар алған қалған. Сездім. Бір телефон көте, бір жек көріп тұрдым телефонды. Енді қараңыз, бір уақыт өтті бір кішкене. Телефон шырылдайды оны. Сенесім алғым келмей тұрғана телефонды. Ана жасыл несін. Тек біте дау деген кезде басында алу деген алда жаңағы бұсқан ағамыз. Әй, мен ғой осы, ағамыз осы әсіл. Мен бар білдім сол кезде. Айтпай жатып. Видео айтты да, бірақ бізде қазақтың бір мақтылығы ғой. Ғаділбек, анан кішкене ауырып қалып дейді ғой енді. Анаң ауырып қалды. Ауылға кел. Сол сөзден бастап, мен есімде жоқ. Қалай мен, қалай содан кейінгі процестер есімде жоқ. Қалай мен не қалдым, тіпті мен баратын ақшам да жоқ еді өзде ауылға. Қалай мен сол жерде бауырларым бар, ағаларым көмектесіп. Ұшаққа мен қалай отырып, қалай бардым, мен айтып достарым күтіп алып, ауылға келгенше әңгімесін айтып, сөйтіп жатыр, есіме бүйтіп кіріп шығып жатыр ғой есімде. Бірақ бір ғой Нұржан айтайын, ең жақын адамым ғой, қимайсың да. Әрине. Тіпті мен енді біліп жатсам, сезіп жатсам да, ішімнен ойлап қоятын ғой. Жоқ, тіпті жоқ. Сосын біздің ауылға бүйтіп кірген кезде, бүйтіп қырған сәл көтеріліп барған кезде, ар жағында да біздің үй. Көтерілген кезде киіз үй тұрды, үйдің алдында. Ағаш үйде айтамыз. Мен сол кезде білдім. Анамыздың өмірден өтіп кеткенін. Ол кісі де бір айдай бұрын ба, маған телефон бір қанша уақыт бұрын. Бір есімде қалған сөйлескеніміз, телефон шалып видео айтқан есімде да. Балам, не, ризамын. Мен Алла разы болсын, аман жүр, айтыр. Мен түсінбей жатырмын, мен бірақ айтып, мен бірақ қуанып тұрамын сол кезде. Анам риза ғой маған деген. Ой болып тұрды сол кезде. Бірақ содан кейін түсіндім, қараңыз қалай. Анам естен шыққан, просто жаңағы алған қалауымен өмірден өтіп кетті болды. Ішімде ауыртпашылығында не алмай, өзімен өзі кетті. Ауырған жоқ іште. Ауырып не алғанда жоқ. Сонымен. Сөйтіп келдім, мен шынымды айтып, тіпті енді түс көріп жүргендей болдым мен. Ондай бір бұлыңғыр түс болады ғой. Бәрін жасап, енді ана жоралғылар бар ғой, бәрін жасап, не қылып жатырмын. Соның бәрі түс сияқты да. Бір уақыттан кейін кетті ғой, мысалы шешілдім ғой енді. Бірінші бірақ, бір не істегенім, бір сезінгенім соны анамды жерлеп, анамызды жерледім. Ана астаулы машинаның астауында келе жатырып, сол кезде мен сездім кеткен. Енді көз жас деген енді андай да. Бір жағынан жылайын десем, бүйтіп мындай ой тұрды. Ей қой, өлген жоқ ол. Неге жылайсың? Қарашы, күресіп жатыр. Санаң өз өзімен күресіп жатыр. Қимайсың ғой себебі, сен жақын адам ғой, ең жақын. Тірлігінде қадірін білмейтін, шынын айтқанда. Өтіп кеткеннен кейін өйтіп жылайтын ең жақын адамымыз ғой, ата-ана деген. Жылама жаным,
кінәламағын, тағдырыңның сені мұңдеткенін, жылама жаным атады таңың, сенің де келер бір көктемің. Я, дәл осы жыр жолдарын естіген кезде еріксіз, есіңе лириганшы Ғаділбек Жаңайдың келетіні сөзсіз. Көпшіліктің көңілінен шыға білген азаматты бүгін тағы да бір қырынан танып білмекпіз. Астанада кеш берген кезде анамызға арналған әнді шырқадың. Автор өзіңсің, сөзін Ринат Сайту жазды. Әлі жарық қашқан жоға не? Ол әнді неге шығармадым? Мысалға, мен мұнадан бастайын. Менде әлі нақты халық әні жоқ шыққан. Себебі халық әндерінен өте тек шығаруға қорқамын. Себебі қанша ғасырдан келе жатқан аталарымыздың құнды мұрасы. Мен қазір бір жерін қате қылып жіберсем, сөйтіп сол ары қарай қате болып кетуі мүмкін де. Сол неден қорқам мен. Аманатқа қиянат жасау. Енді ана деген адам өзіңіз Алланың разылығы да, ата-ананың разылығында болып тұрса, өзіңіз ойлаңыз рөлі қандай. Енді ана туралы әнді мен жайдан жай жаза алмаймын. Қанша жыл болды ғой? Әлі келе жатырмын мен. Әлде де болса мен осыған дайын емеспін. Әлде де болса мен оны жаңағы хит болып шығатын ән, болмаса біреулердің тиіп кететін шығара, сол үшін шығарайын деп те шығара алмаймын. Себебі ана өте қастерлі. Ол туралы ән жазу, ол үлкен бір дүние де. Ән қалай келді? Ән білмеймін, өз бір сондай бір әуен келді де сол. Сол ана туралы енді. Соны елестетіп тұрдым да енді анам. Бірақ енді мен ол кезде шынды айтсам ойлаған жоқпын, бір ән жазайын, осыны былай жасайын, осыған сөз жаздырайын деп. Жоспарлы түрде емес. Жоспарлы түрде емес. Бір шыққан әуен болды да. Соны анамды жаңағы ниет қылып сөйтіп жаздырдық. Ринат та бір керемет қылып сөздерін. Енді ол бір Алла қаласа бір енді қаншада мен сол концерттерден көріп, маған жазып отыр, қашан шығарасыз деп. Мен сондай әндерім бар. Сонда әндерім бар, дайын емес екенімді сезіп жүремін да, кірісе алмаймын. Оған қиянат жасағым келмейді, асығыстық қылып. Шумақтарын қазір естісек бола ма? Ағанашым ай аппақ анам, жанын қинап тапқан анам, бауырыңа бассаң балам деп, атқа қонам шаттан алам. Ағанашым әппақ анам, жанын қинап тапқан анам, бауырыңа бассаң балам деп, атқа қонам шаттан алам, әппақ анам деген. Атқа қонғаныңызды көре алмады? Мен атқа қонғанымды, мен аман жүргенім ол кісі үшін атқа қонғанымды бір дейді. Баяғыда бір қызығын айтып кетейін, марқұм анамның. Қалай деймін да сол кісілердің көңілін айтам да. Бір клип түсірдімде ең алғаш бір бейне баян болып, ішіндегі түскен актриса. Екеуміз бір жолға алмаймыз. Бір кісі айтты деп еді. Мынау Ғаділбек жан-жағына қарамайтын бала екен деп. Деп көрмей қала беремін да соны көшеде кетейін сценарий ғой ол. Ана соңында бір басқа жігітпен кетті, сондай бір деңе, енді өмірде де солай болып қалып келді. Сонда мамам айтты дейді марқұм. Ей, мына қыз менің баламнан артық бала табайын деп жүр ме екен? Анаумен бақытты боларсың енді. Жаңағы ана сен сен қалған ғой. Сонда ішіндегі іші күйіп тұр ғой, мен баламды тастап ана кіммен кетті деген сияқты. Сон жаңа бір шыққан ән болса, бір телевизорға бір жалт етіп бір шыға қойсақ, үйде үлкен той ауылда, көршілер шақырады деп. Біздің үйде дастархан бір бос болмайды, қонақтардан бір қуанатынды сол еді. Подружкалар бар өзіне, соларға барады, болмаса өздері келеді, жаңа бірге шай ішіп отырады. Сосын жаңа отырыстардың гүледі марқұм. Анаңызға ұқсасыз ба? Алла біледі, қалай болады енді. Мен бір жаққа тартып кетсем болмайды ғой. Әкемді білемін, әкемнің де өзімде біраз белгілері бар екен. Анамнан да бар, Аллаға шүкір.
енді әркімге анасы қымбат. Қымбат қой. Сосын бір әңгіме естігем ғой жаңа. Жүзі әртүрлі болса, жүрегі бірдей аналардың. Қазір білмеймін енді қалай болып кетті. Мен бұрынғы кісілерді байқаймын ғой, аналарымыз бөлек кетті. Қалай болды? Бауырмашылдығы ол ана кісінің анасы деп бөле алмайтынбыз сондай. Бірдей. Бәрібір аналарымыз мама деп сөйтіп айта беретін еді. Апа деп жақын сұрайтын еді. Себебі білмеймін. Мынандай деп ойлаймын. Мысалы біздің үйде таңертең бір қонақ келетін болып қазанның от жақсақ көршілер жүгіріп келеді. Біреудің келіні келіп бауырсағын пісіріп беріп жатады. Біреу келіп жаңағы ыдыс аяқтарына кіріп бүйтіп екі біткен белгісі бар сызылған еді. Әркімде өзінің белгісі болады ғой. Біреулер бір балалар келіп қолға су құйып жатады мысалы. Сөйтіп өскен ауылдың балалары еді қазір. Мегаполистің пайдасы да зиянын да көріп жатырмыз ғой қазір. Содан алшықтап кетеміз ба деп. Шынынан да қорқамын да. Ол біздің тамырымыз ғой. Бауырлықтан айырылып қалмау керек. Бәрін бауыр көрек, оның ішінде біз қазақ қып туды ма? Біз бауырымыз ғой бір-бірімізге. Бізге келген әр адам қонақ. Біз бәріміз бұл өмірге қонақпыз. Сондай бір уақыт өлшеулі Алла уақыт берді ма? Біз ол өмірді неге жаман қылып өмір сүруіміз керек? Әдемі өмір сүрейік та. Сыйлап, жақсы көріп отырамыз. Өте жеңіл негізі. Өзіміз қиынсыратып аламыз. Заман легіне қалып бара жатқан жоқпыз негізі. Дұрыс жүрсек ешқашан қалмаймыз. Сол заман, сол тұрған адамдар ғой біздер. Өзіміз жөндейікші. Көп зат жөнделеді. Табиғатта. Қазақ бұрын айтатын еді. Болашағыңды ойласаң, бесігіңді түзе деп қазір. Бесігің емес, экраныңды түзе болып жатыр бәріміз деп. Экранды түзе. Әрине сол экран. Мен қазір шынымды айтсам, телеарналардан телевизор, теледидар мен көп мен көрмеймін теле. Жаңағы Иза ұстазым айтады. Сен ана әртүрлі нашар жаңалықтарды көрме, жүрегің ауыртады. Қарайтуың мүмкін ертең. Неше түрлі жаңа видеолар онсыз да толып жатыр. Бүкіл нәрселер ашылып кетті ғой. Біреудің кәдімгі құлап жылап жатқанын көріп лайк басып соған комментарий мә мынаның ауыз бүйтіп қалыпты ғой құлағы деген сияқты емін еркін отырып жазатын жағдайға жеттік та. Міне осы трагедия деген. Трагедия. Мынау трагедия. Мен бір жақсы видео көріп едім. Бір кісілер арнайы анализ жасап осыны айтып жатыр да бір кісі. Егер дейді да сен осы мықтысың ғой дейді да комментарий жазғанға. Сен өсіп жазасың. Сен соны лайк басуға шығарасың белгілі бір. Менің жаңа шығарған видеом осындай көп жаңа лайк тапты, көп комментарий. Сен соның ішіндегі персонаждың рөлінде боламын. Болмаса жақыным болады. Болмаса мен қарындасым сол жерде болады деп ойламайсың ба дейді да? Сен содан сақтануым деген қағазың бар ма сенің? Неге сен ойламайсың? Өзіңді ең болмаса. Қазіргі таңда масқара бір ауқымда проблемаға айналып жатқан тағы бір дүние бар. Хайп дегеннің соңына түскен. Иә. Қайғылы жағдай. Иә. Иә. Осыған байланысты енді Сәкен ағамның пікірін оқып жатырмын, естіп жатырмын. Басқа да біздің үлгі тұтатын тұлғаларымыздың пікірін естіп жатырмын. Сіздің де пікіріңізді білгім келеді. Мен пікірімді айтайын. Бұған байланысты қандай іс-әрекет жасап жатырмын? Пікірімді айтайыншы мен де. Жалпы кез келген дүние бір жаңашылдық келе ма? Келсін. Келді ғой енді. Кіріп келді ғой. Біз қонақты әрқашан да ренжітпей қалыппыз ғой. Иә. Бірақ сол дүние зиян тигізетін болса, соны айналдырып жақсы жағынан пайдасы тиетін хайптар жасау керек та. Неге сөйтіп жасамасқа? Сөйтіп жасау керек. Мен әдейі кейде жасып қоямын астына хайпымыз адал болсын деп. Неге? Себебі хайптан да жақсы дүние шығаруға болады. Жақсы ойлау керек, жақсы ниет қою керек. Пайдасын, халыққа жететін пайдасын ойлау керек та. Сен қазір, мысалы біз мынаны ойламай жатырмыз да, белгілі бір, қазіргі бір белгілі бір уақытқа байланысты өзімнің осы нем көрініп қалса екен, әңгіме болса екен деген оймен ғана жасайтын шығармыз, ар жағында жаман ой болмайтын шығар. Бірақ ана іс-әрекетімізден егер зиян тиіп кететін болса, сол көрермендерге, адамдарға барлығы үшін қалай жауап береміз ертең? Себебі сен себепкер болдың да. Соған өзің ұстап тұра аласың ба? Онда жасай бер. Жауап бере алсаң. Соны ойла, соны. Не береді ол? Сол хайп жасап жатқан азаматтармен бетпе-бет кездесіп қалсаңыз не деп айтар едіңіз? Хайп жасап жатқан? Иә, жаңағы көріп жатырмыз ғой, ғаламтордан бар, анауыс бар, мынауыс бар деген сияқты. Енді бетпе-бет кездесіп
бірден мысалы мынандай дүние бар ғой Нұржан мысалы бүгін екеуміз жаңа вокалдағы басында мен бірден айтсам сен түсінесің ба осының бәрін бірден айтсам сен жайлап алысына келді қалай басталды қайткенде қандай жаңа 75 ай деген сияқты иә бірте-бірте сен түсініп бастадың ал сен оған дейін бірден дүк өткізіп тұқ етерін айтсақ сен түсінген сияқты ғой а жарайды болмаса өздері деген сияқты сондықтан айтудың да өзінің жөні бар жөні бар біз оны қырсықтырып алмауымыз керек та қырсық кетсе ол дайын ба дайын емес па ол да сұрақ та асықпай реті келсе неге айтпасқа айтамын мен бұйырса себебі ол жақсы болсын деп ойлаймын да ол адамға жақсы болсын деген тыңдамаса ол өзінің айтыпиә сізге ренжитін адамдар бар ма өзі бар шығар енді бар шығар келіп бетіңізге айтқан адамдар бар ма ренжисін мен бір ұмыт бір есімде қалатын есімде қалған дүние енді бастап жатқан кезде осы алматыға енді бір ән шықты ма шықпады ма бір мынау Silkway City деген сол жерде көп баратынбыз себебі сол жер ғана болатын ойын сауық тұру орталығы иә сол жерге көп барамыз сол бір күн барып отырып ойда ештеңе жоқ балалар бар қасымызда шай бірдеңе жаңағы тапсырыс беріп жатсақ бір жаңағы даяшы қыз келіп бір келіп тапсырыс алып кетті де қайтып әкеліп қойып жатып маған бүйдеп айтты да аға сіз әншілікті қойсаңыз қайтеді дейді мәссаған мен ана күтпегенмін ғой енді ол кезде енді кішкене 13 сол жобадағы жыл бұрын ғой енді деп айтарын білмей қалдым мен сосын бір айналып кетті сонымен кетті о неге деп едім білмеймін басқа бір бүйдеп айтты бір басқа жұмыс көрмедіңіз ба дейді маған қыз болыңыз қыз сосын енді қыз балаға не дейсің иә қыз бала айтты жарасады өзіне болды ғой енді болды әдемі айтып тұр оның үстіне сосын бар артынан ой не ойдап айтты ойладым е жарайды енді бәрі сөйдеп жатса көрерміз енді бір ақ адам айтты ғой қойшы енді оны ойлап айтуға несі бар ғой құқысы деп енді қараңыз бірнеше уақыт өтті бірнеше ән шықты жылама жаным солар шығып кішкене сәл сәл бүйтті жаңағы көбісі түрін танымайды бірақ әнді білетін кез ғой иә сөйтіп қайтып сол жерге келсем көп келеміз айттым ғой бірақ қарындас келіп маған айтады аға өткенде ренжіп қалдыңыз ба дейді неге десем мен сөйтіп айтып едім ғой шынымды айтайын ба дейді иә десем негізі неге айтқанын білмеймін дейді сөйтіп мен сізді негізі былай жақсы тыңдаймын дейді сенбесеңіз деп телефон көрсетіп ішінде ол кезде жаңағы экпортпен жазылған әндер ғой жылама жаным миллиард тұр айтамын е жақсы мен қуанып қалдым дедім алдында кішкене бір бірақ енді өзіңнің құқың бар ғой жоқ аға ренжіме мен ойымда жүреді деп жаңа көрдіңіз ба біз жаңа айтып жатқан бірден айтып бірден жаңағы не шығарудан кішкене сақ болу керек та әр заттың өзінің уақыты бар оны да түсінерміз иә хайптың бір жақсы жағын көрсетейікші халыққа хайптың соңы болмасын бір ғайып дейсіз ғой өзің үшін майып қылмасын майып қылмасын хайп майып қылмасын деп майып қылмасын әдеге тағы да бір мынандай бір мәселе бар да мысалға барлығымыз енді өнер адамы болғаннан кейін тойға ортақтасамыз ол той қазақстанның түкпір түкпірінде болып жатады ана қалаға мына қалаға барып жатамыз сол барып жатқан кезде енді оларда бір ілтипатын көрсеткісі келеді қонақ қылып күткісі келеді да бірақ тағы да бір кері пікір бар да алдыңа шарап қояды иә ішпеймін десең ой қойшы деп сенбейді иә сондай бір ұғым қалыптасып қалған да өнер адамдары жайлы иә ештеңесі жоқ өзіміз ғой отырған дейді иә осындай жағдайлар не істеу керек олардың санасындағы осындай ұғымды қалай жойсақ болады бір түрік ағайын көршім бар сол кісі айтып еді осы жақында отырып сөйлескенде айтты біздің мемлекетте де кезінде бір сіздердің қазіргі мемлекетті көріп қазіргі болып жатқан жағдайлар бізде де өтті дейді да бұл дүние сіздерде бұйырса өтесіздер дейді да бұл өтпелі нәрсе дейді да бұның барлығы енді көп дүние артта қалды ғой кеше енді жаңағы нелер бар жаңағы ссср-дың кезіндегі деген сияқты ксро-ның кезіндегі бұның барлығын бірден не істей алмай жатқан себебім сол әсте әсте ғой жалпы кез келген нәрсе бұдан да мен ойлаймын бұл да бір өтпелі дүние да шыдас беру керек өзіңе сенімді болу керек та жақсы ойлау керек ол мысалы мынандай болуы мүмкін ол адам білмеуі мүмкін да тіпті білмеуі мүмкін оның зиян екенін білмейтін адам болуы мүмкін кім біледі мысалға сен ол соны сыйластығын содан жоғары қоюы мүмкін мысалға ол білмейді да мүмкін сонымен сыйлағаны дұрыс деп ойлауы мүмкін ал сен сол кезде оның жүрегін жаралап алмау керек та
бауырлығын. Соны жоғары қою керек та мына дүниеде. Соны бір әдемі жеткізуге болады адам ойланса, кездеген затта мен шығып кетеді деп ойлаймын. Сондықтан жалпы адам өзіне байланысты. Жалпы сен ол кісіге олсызда сыйлайтынды көрсету керек. Барынша тырысу керек енді. Болмаса сол кезде түсінер, болмаса артынан. Кім біледі енді? Сенен жақсылық болу керек қой. Бірақ ренжітіп алмау керек. Жауап сондай болмақ, иә? Иә. Ренжітіп алмау керек жалпы ешкімді бірақ. Кейде енді барымыз осы өнердің ішінде жүргеннен кейін ана бір құмалақ бір қармай тертеді деген әңгіме, бірақ ешкімге қатысты айтып отырған жоқпын. Жалпы қазақтың мақалы мен мәтелі ғой, айтылып кеткен. Сондай бір кішкентай нәрседен барлығымызға да күй жағып кетіп жатады, барлығымызды бір ішкіш болып көрініп қалып қаламыз, иә? Барлығымызды бір сондай бір жаман қырынан көрінуге, өз немесе сондай нәрсені көруге құмартып тұратын халықпыз ғой енді, мойындау керек оны, иә? Қадеке, жастан жасқа адам өсеміз, санамыз, ойымыз, өрісіміз өсеміз, иә, Аллаға шүкір енді. Сол бір кейбір жаста болатын сынақтар бар. Және де сол бір сынақтар санаңа соққы болып тиетін де бар. Сізге сұрақ мынадай, кешірмейтін жасыңыз қай жас? Кешірмейтін? Иә. Өзімді ма? Иә. Мен ондай өзімді кешірмеуге қалай құқым бар мен? Ондай жоқ менде. Жаңағы енді күнәсіз адам бар ма? Бірақ оны көп ойлап, оны айта берсең, не дейді, еселенеді дейді ол күні. Жалпы өзіңнен шығарып жіберуге тырысу керек, көп кешірім сұрау керекпіз ғой негізі құдайдан. Ал ауыр жас қай жас? Ауыр жас? Ауырлатуға болмайды негізі. Негізі біз мысалға жалпы жаңағы қай жаққа баратқанымыз белгілі ғой, жаңа айттым ғой мысалы. Қалай жаққа қалай баратқанымыз белгілі, және уақыттың қандай зулап өтіп жатқаны белгілі қазір. Сондықтан әр келген уақыттан жақсылық іздей білу керек, және соны таба білу керек қой. Болды, біз егер қиынсыратсақ, мына жас осындай деп өзіміз жасап тұрық қой, одан кейін кім жауап береді өйтіп? Сен өзің айттың да, өзің қиынсыраттың. Кезіген дүние. Жалпы бір жақында бір жақсы әңгіме естіп едім, бір кісі айтып отырды. Таңертең бүйтіп мысалы оянасың ғой Алланың қалауымен, оянбайды кетіп жатқан адамдар бар, Алла сақтасын. Ояндың да, оянасың, дені сау, бәрі жақсы. Енді жаңа естіген маған қатты ұнаған әңгіме. Денің сау, басың аман, жан жағың түгел, бәрі жақсы. Бүгінге дейді жететін асың бар дейді да, сен дейді да әлемдегі ең бақытты адамсың дейді. Ал егер өзіңе проблема іздейтін болсаң, онда соңында кетесің. Ал саған өмір неше рет беріледі? Мына бір ақ рет беріледі. Және ол сені күтіп тұрмайды ғой. Бұл әділбек проблемасынан шығып алсың, сосын қайта кірсеміз демейді. Осыдан тоқтатып қоюға болмайды. Пауза жоқ. Яғни тек жақсылық ойлау ғой болды. Бізде енді тағы да бір мынандай нәрсе бар ғой, мүшел жас деген. Ең деген кез келген жасты айтып отырмын, жақсылық күту. Кез келген істен. Және Алла қалай, нені қалады, сол қайырлы ғой бізге болды. Жауабы осы да ол. Әр мүшел жас, менің тілегім, жақсылықпен өтеді. Мен ниетім сондай. Және көрермендерге айтамын, жаманшылық ойламаңыздар. Мүшел жастан жақсылық күтіңіздер қайта. Керісінше. Әрине. Жақсылық болсын әрине. Бір кешке бір ағамыз шақырып, қонаққа бардым да, бірақ өте кешке қалдым. Бір жақтан шығып, анда барғанша кеш болып қалды. Қонақ болып барып жатсыз. Иә. Сөйтсем мен барсам, ол кісілер далаға шығып тұр екен. Кәдімгідей қонақ тарқап, ол жерде далаға шығып тұр екен да. Енді жаңағы кісілер жаңа көрді де, ой Ғаділбек жүр ішке кіріп, мен айтам, болды далаға шығып қойсаңдар, мен тек жаңағы не істеп кешірім сұраймын, мен кешікпей отырғанмын. Жоқ, жоқ деп жаңа. Соның арасында бір ішінде бір жігіт айтты да. Кешігіп болдың ғой Ғадеке, кешке жатсың ғой деді. Мен айтып едім, қазақпыз ғой деп едім. Сосын Сәкен ағам айтты. Сәкен ағам сол жерде тұр. Әділбек үйде айтпа дейді. Сен жеке өзіңнің жасаған қазіргі қателігіңді ұлтқа жаппа. Ұлтқа қанша қазақ болса соққа дейін болды. Қанша қазақ өмір сүріп жатыр қазір. Сен солардың барлығының атынан айтып тұрсың. Сен жауап бере аласың ба осы үшін? Айтпа дейді. Өзің кінәң ба? Өзің айт дейді. Мен кешігіп болдым десеші. Нең бар дейді да халықта. Қара, аға осындай болмас па? Алла разы болсын. Мен кәдімгідей түйіп алдым өзіме. Шамам келгенше айтпауға тырысамын. Жақсы анам болса айтайын, бар болса, егер де рас зат болса.
болмаса мен неге айтуым керек шын мен. Біз қазақпыз ғой деп тұрып күлеміз да, күлгенге бірге күлеміз. Неге күлеміз дейді? Өзіміз ғой сол. Неге біз бірімізге кішкене болса да пайдамыз дейміз, жөн демейміз. Өзіміз алайық өз күнәмізді. Не керек? Мен мысалы Нұржан екеуміз демеймін ғой, кешікпей отыр. Дұрыс қой? Сен не қатысың бар негізі? Соншама тағы 16 миллион халық бар дейсің. Қазіргіні есептеген, оны бұрынғы қазақтарды айтамыз. Адам адам болып қалу үшін не істеу керек? Адам болып өте өте қиын. Вот міне шынын айту керек, адам болып қалу қиын. Адам болып қалу. Себебі жаңа біз айтамыз ғой. Негіз сосын адамға орта көп әсер етеді ортаң. Сен екі адамың болса қасында жүреді. Екеуі жақсы болса, сен бақыттысың негізі. Жақсы адамдар болса, сен солардан үйренесің. Сен олардан, олар сенен үйренеді. Ортаң дұрыс болу керек. Ортаңа көп дүние байланысты да. Адам болу үшін ортаң жөндеу керек. Өзіңе есеп беруді күшейту керек та. Істедім мен. Қандай жақсы, пайдалы істедім мен. Мен адамым ғой, осы Алла жіберді мен осы әлемге. Мен не жасап отырмын? Біз ойлайтын шығармыз, мысалы бір кішкентай тасты алып тастағанға ол ұмытылып кететін дүние шығар мысалы. Өзің әрине жақсылығыңды ұмыт дейді, тез ұмыт. Жаңа екі дүние бар дейді ғой, тез ұмытады. Жаңа өзің жақсылығыңды біреуге жасаған, біреудің саған жасаған жамандығы. Бірақ үлгі ретінде көрсететін дүниелер бар да, мысалы. Сол сияқты. Жалпы мындай бір әңгіме бар ғой. Жақсы адам дейді да, негізі шынайы жақсы адам жасандылықсыз бір көрсетушісіз өзін. Оның тек жүргенінің өзі, жүріп тұрғаны қимылы уағыз дейді. Іштен айтпайды. Ол айтпай-ақ сәрекеті. Соны, сәрекеті сол кісінің уағыз да. Жақсылық көресің. Ол кісіні көргенде тіпті өзің кәдімгі жөнделіп артық нең болмай ма деген сияқты. Өзің жөнделіп бастайсың, өзің жөндеп. Неге? Ол адам өзімен арпалысып жүрген адам да ол. Басқа да шаруасы жоқ. Керек жоқ оған. Өзі хайп оның. Шынында да, ол не керек оны біреудің бірдеңесін іздеп, кімбіз біз? Бізге ондай не берілген жоқ, билік. Біреудің артынан түсуге... Жамандығын көргенше, біреудің мінін тергенше, өз-өзімен күресу өлгенше. Өлгенше, өзімен күресу керек қой. Адеке, жаны жұмсақ адам жанарындағы жасқа ерік беріп қояды, көбінесе. Бірақ сіз үнемі мен көңілді қып көрем, кейде сол бір жасқа ерік беретін сәттер болам? Әрине, әрине болады. Мен мысалы бүгін бір хабар естідім да, енді айтпай қояйын не хабар. Барлығымыз естідік қой. Бірақ кәдімгідей біліп отырмын мен жүрекке ауыр тиді да. Мен көшеден жаңа бір студиядан шығып неге дүкенге шығып келейін деп сол есіне түсіп кәдімгі көшеде жүріп келе жатып жылағым келді да. Біз сондай болдық қой қазір. Мен айтамын ғой, жаңа ұстазым айтады ғой, Лиза апайым айтады. Біз ана балалардан үйренетініміз көп дейді да. Балалар жылағысы келе ма жылайды. Күлкісі келсе ме күледі, эмоциясын жасырмайды. Таза да. Біз қазір жыламаймыз ғой. Жылағымыз келіп тұрса да ұстақ баламыз өзіміз. Күлгіміз келсе не бар күліп деген сияқты. Эмоцияларымыз жалпы жасырмаған жақсы да. Әрине адам болғаннан кейін жылайсың. Мен мысалы бір кино көріп жыладым да жақында. Қандай фильм? Лев деген кино көрдім да, Арыстан. Оны көру керек, мен оқиға жүйесін айтсам, көріп кетемін ғой. Мен сол жерде, мен ана басты рөлдегі жігітті емес, соның ағасын аяп жыладым да. Енді көру керек тау киноны. Түнімен өзімен өзім отырып, кино көргеннен кейін тарс-пас етіп жылап. Неге жыламасқа? Ол, мысалы бүйтіп ойлаймын, жігіттер жыламайды дейміз да. Жігіттер жылайтын жерінде жылау керек. Жылайтын жері. Иманның белгісі. Жылайтын жері бар жігіттердің. Жыламайтын жері бар. Қасқайып тұратын. Белгілі бір дүние зат үшін жылау ол жігіттіге жатпайды негізі. Шынында да аяп жүрек бар ғой адамда. Ол жүрек жігіттікі, қыздікі деп бөлінбейді, бірдей ғой жүрек. Сондықтан жылайтын жерінде жылайсың. Бүгінгі шығарылымыз өте бір ауқымды шығарылым болып жатыр ғой. Бірнеше жерде сұхбат жүргізіп жатырмыз, бірнеше жерде бұның барлығын барынша әйтеуір әншінің де жасап жатқан жұмысын қандай орасан зор еңбек екенін көрсету мақсатында оны қазақта жақсы сөз бар. Жігіттің бабына таласаң да бағына таласа алмайсың дейді, бірақ
жаңағы жағдай ғой. Кейде әншінің тек қана халық бағын көріп жатады да, сол бақтың келу жолындағы бабын көрмей жатады. Мақсат сол болды, әншінің бабын көрсету, және де сол баптың баққа қалай алып келген көрсету. Шамамыз келгенше, қолымыздан келгенше көрсетелік деп білем. Оған тікелей септігіңіз тигізген Ғаділбек мырза, өзіңізге көп-көп рахметімді айтамын. Жалпы игі істе Алла жүретін азаматтардың бірі деп білем. Сондықтан да бүгінгі жасап жатқан бағдарламамыз өзінің бірі діттеген мақсатына жетсе екен деген тамаша ниет. Және де менде ниет. Бағдарлама соңына қарай жақындап келе жатқаннан кейін біздің дәстүрлі сұрақ бар, Ғаділбек мырза. Сол дәстүрлі сұрақты қояйын. Алланың алдына барып тұрып, Аллах Тағала қайтадан осы өмірге келуге мүмкіндік берсе, не істер едіңіз? Іште айта алмаймын да. Неге? Себебі осылай өмір сүріп келе жатырмын. Барлығы жазулы ғой бұл. Мен қалай өмір сүріп келе жатырмын. Барлығы жазулы тұрған дүние. Қайтып келгенде не істейсің? Бір рет берді ма? Осы өмірді, әр күнімізді, келер күнімізді жақсылыққа толтыру керек қой. Жаманшылық деген затты ыдырату керек та. Осы берген өмірді жақсы сүрейікші әдемі. Кезірек бағдарламасының барысындағы сіздің көңіліңіз толмаған нәрселер, немесе көңіліңіз толған нәрселер? Көңілім толмаған деген жоқ. Бәрі әдемі, бәрі жақсы. Бір жылы, жылы сұхбат болды, жылы. Жып-жылы, жып-жымыр, қатты сөйлегім деген мейді. Өте бір жақсы бір дүние болды. Жалпы осы үлкен тәрбие бар десек, осы қазір, осы біздің қазіргі мына жаһандану деген сияқты соны телеарна мен мына не ғой қазір интернет желісі. Жақсы дүние бере алсақ кішкентайда осы екіміз. Сол біздің жеп отқан нанымыздың адал болған деп ойлаймын. Кішігірім бөлшегі болса да. Соған жұмыс жасау керекпіз ғой біз. Бір бөлген нан болса да адал жеуді бұйырсын аламыз. Әмин, айтқаныңыз келсін. Артымызға қараған кезде елдің алдында бетіміз қызармайтындай абыройлы кезеңдеріміз көп болсын деп тілеймін.